Қайырлы күн қыздар. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді алма қосылған пирог, яғни шарлотка дайындаймыз. Ол үшін 3 жұмыртқаға қантымызды салып, екеуінің массасы 2 еселенгенше, яғни ағарғанша әбден миксермен араластырамыз. Одан кейін сұйық майымызды және де қаймағымыз, яғни сметанамызды 3 қасық сметананы салып, тағы да миксермен араластырамыз. Елекке ұнды, ванилинді және қопсытқышты салып дайындап қоямыз. 2 алманы 4 бұрышты етіп турап, массамызға салып, тағы да миксермен араластырамыз. Одан кейін жаңағы електен өткізіп дайындап қойған ұнымызды біртіндеп отырып саламыз, яғни мен өзім 3 бөлікке бөліп саламын. Бәрін бірден салып жіберуге болмайды. Оны осылай миксермен араластырамыз. Массамыз осындай күйде болады. Формамызға пергамент қағазымызды салып, оның үстіне осы массамызды құямыз. Одан кейін бетіне алманы осындай етіп турап, өз қалауларыңызша салып шығуларыңызға болады. Дайын болған осы массамызды қызып тұрған пеште 180 градуста жарты сағатқа пісіріп аламыз. Піскенін ағаш таяқшамен көрулеріңізге болады. Өте керемет, дәмді болып шығады. Маған сенсеңіздер болады. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Алпамысова Ақерке. Ас болсын.